Как бұрышта, салмағы 61-2 келі, бойы 168 сантиметр, жасы 26-да, ММА-де, екі жекпе-жек өткізген, екеуінде де жеңіске жеткен, аралас жекпе-жектерден, Азия біріншілігінің жүлдегері, Өзбекстанның палуаны, Жасур Абдимурадов! Ал енді қызыл бұрыштағы жаугерді таныстырып өтейін. Салмағы 61-2 келі, бойы 169 сантиметр, жасы 24-те. ММА-де 9 жеңіске жеткен, жүрінде жеңіс әші дәмін татқан. Қырғызстанның WMMAA чемпионы, WEF Global Лигасының чемпионы, Альфа Профи клубының өкілі Алимардан Абдиқаров, Қырғызстан! Пойти на середину. Пойти. Енді біз түрішіге сөзі кезегін берек. Дәуренбек Шақаев, сіздер назарларыңызда. Пути команды стоп, не работает. Все ясно. Пожалуй, руки. Удачи. Я бастапқыда... Жонгерлерге бір қолдау көрсетті. Алимардан Абдиқаровқа қарсы тағы бір өзбек спортшысы Мумин Шакиров қаршыға тиіс болатын. Дегенмен біздің ойымызша сол Мумин Шакировтың жарақат алып қалуы себепті де міне Жасур Абдимурадов бүгін ММА-дегі өзінің үшінші жекпе-жегін өткізу үшін октагонға көтеріліп отыр. Сонымен 26 жасар өзбекстандық Абдимурадов 24 жасар қырғыз жігіті Абдиқаровқа қарсы алғашқы раунд. Әріптесім айтып өтпекші, арасында да бұл жекпе-жектер әр кезеңі 5 минуттан тұратын 2 раундтан құралған. Алғашқы жекпе-жек және парлау шабуылдары. Егер теледидарларыңыз жаңа қосқан болсаңыздар, естеріңізге сала кетейін, бұл Түркістан қаласындағы Алашпа Гран-при атты халықаралық турнир. Және бұл турнирдің барысында біз бірнеше қызықты жекпе-жекті көреміз. Алғашқысы міне өзбек және қырғыз жігіттерінің арасында өтуде. Қырғыз жігіті қызыл қара түсті шалбар киген, ал өзбек жігіті тиісінше көк қара түсті қысқа шалбармен көпшілік алдына шығып отыр. Міне алғашқы минуттардағы барлау шабуылдары. Қазірше сонда бір керемет ұмтылыстарды көре қойған жоқпыз. Кім бірінші ұрса соның ұпайы басым болады демекші. Қырғыз жігіті қарсыласын 8 бұрыштың әр бұрышына қуалап жүргені болмаса, сонда бір керемет ұмтылыстарды байқай қойған жоқпыз қазірше. Әрине бұл жерде секунданттардың ойы түсінікті. Өте жақсы. Иә, қырғыз жігіті бірінші раундта сөз жоқ. Дәл соққылардың көрсеткіші бойынша басымдыққа ие. Ал өзбек жігітінің қолын төмен түсіріп қорғанысты ұмытуы әрине мүмкін әлде болса өзінің толқынысын баса алмағанының нәтижесі шығар. Ал ММА-да мұндай босаңсуға жол жоқ. Сондықтан да қазір Жасурға тізгінді мықтап қолға алу керек. Болмаса бұл жекпе-жектің осы алғашқы раундта аяқталып қалуы әбден мүмкін. Мұны біз түсінеміз, мұны Жасур түсінеді, мұны Абдиқаров түсінеді. Қалай дегендер, Абдиқаровтың тәжірибесі мол. Өзінің өзбекстандық қарсыласынан 2 жас кіші болғанына қарамастан, қалай дегендер, өте жауапты сәт. Бұл қазір өзбек спортының секундантары үшін осы бірінші раундтың аяқталғаны маңызды. Алғашқы раундтағы орын алған қателіктерден сабақ шығарып, лайық дұрыс өткізу үшін демалыс қажет ақ. 2 минуттай уақыт бар дегенмен әлі
ал қырғыз жігітіне қазір өзбекті дәл осы ұстағаннан жібермеу маңызды. Екеулерінің тұрысы да бір-бірлеріне өте ыңғайлы, сондықтан да қорған сымықты спортшы қарсыласының сәл босаңсыған сәтін дәл басатын ғанық. Яміне қырғыз жігіті қарсыласын қысты. Енді тұрғызбау маңызды қазір. Қарсыласын жығып алды. Енді соққы жұмсауға болады. Бір жарым минут бар әлі. Я қарсыласын орнынан тұрғызбай ұруға кірісті. Қырғыз жігіті бірақ дәл осында шабуылдарды жалғастырып жүретін болса, онда жасурдың жағдайы қиындады деген сөз. Бұл жеңіл салмақ 61 келіге дейінгі салмақ дәрежесі. Кеудеден дәл ұрды. Бірінші раундта Қырғызстаннан келген спортшы жоғары деңгейде өткізді. Өзбек жігітіне бұл спортшы қарсы тіпті бір соққы жұмсаудың да мүмкіндігі болған жоқ. Сонымен бірінші раундтан кейін сөз жоқ, қай спортшының күші басым екендігін байқау қиын емес бізге. Ең басы өзбекстандық спортшының секундантарының қалағаны болды. Нокаут орын алған жоқ. Демек, қазір сол бірінші раундта орын алған қателіктерден сабақ шығарып, өз тактикасын өзгертуге мүмкіндік болады. Итак, заканчивается первый раунд этого поединка. Жасур Абдумуродов против Алимардана Декарова из Кыргызстана. Пока что, я думаю, что судьям легко будет оценить этот первый раунд. На наш взгляд, Алимардан Абдекаров из Кыргызстана сделал все возможное, чтобы выиграть первый раунд. Прессинговал, были очень жесткие удары со стороны кыргызского файтера. Ну, да, как мы и предполагаем, Жасур Абдумуродов вышел на замену. Более того, даже сейчас в инфографике показали, что он превышает весовую категорию на целых 3 килограмма. Хотя 4 килограмма показал на церемонии взвешивания, когда как на легчайшей весовой категории только лишь до 61 килограмма. Скорее всего, даже не готовился он к этому турниру. Тем не менее, вышел на замену и пока что показывает стойкость характера, скажем так. Но не совсем понятно, какая была стратегия. Обратите внимание, сейчас уже есть небольшое рассечение. Гематома над левым глазом у Алимардана Абдекарова из Кыргызстана. Но все складывается хорошо для него. Здесь самое главное, когда проводите поединки в рамках гран-при. И сейчас потенциально чемпиону этого гран-при придется провести целых 3 поединка за один вечер. Здесь главное, чтобы не получить каких-то серьезных травм, которые в последующем скажутся на выступлениях. Прессингует Алимардан. Снова идет вперед. Очень здорово попадает. Пока что огрызается Жасур Абдумуродов. Ержан Мухаш, наш ринганутер, объявил, что 2 победы подряд у бойца из Узбекистана. И попадает сейчас слева и сигнализирует рефери, что покрытие октагона является влажным. Поэтому он подскользнулся, никакого нокдауна не было. Тем не менее, не нужно ни на что сейчас отвлекаться Жасуру. Прессингует и делает это очень здорово Абдекаров. Всячески раздергивает на свою дистанцию. Очень здорово попадает сейчас левый хук. Да, всегда Алаш Прайд славился именно своей организацией турниров. Обратите внимание, одинаковые перчатки, одинаковые шорты. Прекрасный октагон. Все действительно очень здорово. Более того, агентство спортивных судей, организация, которая проводит, обслуживает этот турнир, весьма авторитетная организация под руководством Игоря Демидова,
Дауренбек Жакаев, рефери, самый, я думаю, известный рефери в Казахстане, также работает в октагоне. Думаю, что сегодня вечер пройдет без каких-либо случайностей, скажем так. Пытался сейчас пробить с разворота ногой в корпус Джасур Абдимуродов, но промахнулся, попадает в правый оверхенд сейчас. Абдыкаров. Да, есть, конечно, нюанс, когда поединок проходит всего лишь два раунда, что сложно бывает судить. Бывает даже и три раунда сложно судить. И здесь тем более два раунда. Но не удивляйтесь, дорогие зрители и любители смешанных единоборств. Такое часто в мировой практике ММА практикуется. И даже такие бои заносятся в шердог. И это является профессиональным ММА. Но у нас, так как гран-при, именно поэтому решили провести поединок по такой формуле. Попадает сейчас справа и отвечает Джасур Абдимуродов. Все время нависает, говоря вот на бойцовском сленге, Али Мардан над Джасуром. Джасуру ничего не остается, как сейчас все время работать вторым номером и попытать удачу именно в каком-то шальном ударе сейчас. Очень здорово. И попытка проведения тейкдауна. Есть перевод в партер. Работает в позиции сверху сейчас. В позиции с гарда наносит удары. Да, пока что очень грамотно и здорово проводит поединок спортсмен из Кыргызстана. Да, самое главное правило для бойцов — это продолжать поединок, пока тебя не коснется рефери. Не нужно обращать внимание ни на секундантов, ни на что-то еще. И в этом компоненте почему-то Али Мардан очень часто отвлекается. Даже в концовке первого раунда это было видно, что он закончил раунд раньше, чем об этом объявил рефери. Здесь задача спортсмена работать. И он должен это делать. Пока что Али Мардан очень здорово работает сейчас в позиции сверху. Напомню, что у нас 8 участников гран-при. Алишер Габдулин, Бастон Анарбаев, Нурали Мажидов, Мехрот Умаров, Сайдшох Рузиматов, Мироджон Кадиров, Мукагалини Сипай, Илим и Али Мардан Абдыкаров, как раз таки, который сейчас проводит первый поединок в рамках этого гран-при. Всего у нас 2 спортсмена из Казахстана. Остальные спортсмены представляют страны Средней Азии. Напомню, что это титул чемпиона Алаш Прайд именно среди бойцов из Средней Азии. Так, Гаримек Жакаев поднимает бойцов в стойку, и поединок продолжается. Очень здорово сейчас проводит комбинацию левых угол и правый оверхенд, но даже не шелохнулся сейчас Жасур. Да, стоит отдать, конечно, должное именно держалке Жасура. Абсолютно все удары пропускал, но тем не менее даже и намека на нокдаун не было. Да, сейчас нужно рисковать. Осталось буквально считанные секунды. И поединок заканчивается. Я думаю, что если ничего экстраординарного не получится, не произойдет по окончанию поединка, то Али Мардан у нас проходит дальше. Я құрметті көрермендер, осылайша Жасра Абдумуратов пен Али Мардан Абдықаровтың арасындағы жекпе-жек аяқталды. Назарларыңызды Жасра Абдумуратов. Бастапқыда бұл октагонға Өзбекстанның атынан Мумин Шакиров шығуға тиіс еді. Али Мардан Абдықаровтың қарсыласы есебінде, бірақ төрешілер қазір спортшылардың қолын көтергеннен кейін, жеңімпазын қолын көтергеннен кейін біз ойымыздарға жалғастырамыз. Бүгін біз Жасар Абдымұрадовтың шеберлігін тамашылауға мүмкіндік алдық. Өзбекстандық спортшы қарагөк түсті шалбармен, ал Қырғызстанның өкілі қызыл қара түсті шалбармен өнер көрсетуде. Дәуренбек Жақаев сіздердің назарларыңызда. Сонымен, құрметті ханымдар мен мырзалар, бұл жекпе-жекте төрешілердің бір ауыз шешімімен жеңіске жеткен
Қызыл бұрыштағы палуан Али Мардан Абдықаров Қырғызстан. Сонымен Али Мардан Абдықаров бұл жекпе-жекте жеңіске жетті. Жалпы ширақ болды. Күресте басым түсті. Сонда жұдырықтасуда да өзін ширақ спортшы есебінде көрсете білді. Міне, біз қазір Абдықаров пен Абдымұродовтың арасындағы жекпе-жектің қызық сәттерін есімізге алайық. Содан кейін ары қарай әңгімемізді жалғастырамыз.